Өткен тәулікте облыс көлемінде 12 жол апаты тіркеліп, соның салдарынан 16 адам зардап шеккен. Кешкі сағат 5:30 шамасында кезекті жол апаты Қонаев даңғылы мен Жандосов көшесінің қиылысында орын алды. Онда 3 автокөлік, Volkswagen Passat, Skoda Octavia және Mercedes-Benz көліктері соғысып қалған. Жүргізушілердің айтуынша, 3 көлік те Қонаев даңғылы мен Рысқұл даңғылына қарай келе жатады. Сөйтіп ең алда келе жатқан Volkswagen көлігінің жүргізушісі қиылысқа келгенде бұрлайын деп тұрып кенеттен тоқтай қалыпты. Соның салдарынан артынан келе жатқан Mercedes Passat-қа соғысады, ал Mercedes-ке Skoda келіп соғыпты. Құдай сақтағанда бұл жол апатынан адамдардың ешқайсысы зардап шеккен жоқ. Дегенмен автокөліктерге едәуір материалдық шығын келді. Қазіргі кезде қай жүргізушінің кінәлі екенін полиция қызметкерлері анықтап жатыр. Арада жарты сағат уақыт өткен соң тағы бір жол апаты Жандосов көшесінің бойында Бауыржан Момышұлы көшесімен қиылыста орын алды. Мұнда Жандосов көшесімен келе жатқан МАН жүк көлігі Бауыржан Момышұлы көшесіне қарай бұрылғанда көліктің артқы дөңгелегі арыққа түсіп кетті. Соның салдарынан ауыр техника аударыла жаздайды. Кенеттен болған жұлқудан жүк көлігінің тіркемесі ажырап, аударылып барған күйі телеграф бағанасына тіреліп қалды. Абырой болғанда сол кезде көшеден өтіп бара жатқан ешкім болмаған. Жол апатының кесірінен көшенің бойында көлік кептелісі орын алды. Дегенмен жүргізуші полиция қызметкерлеріне хабар бермей, арада бір сағат уақыт өткен соң техникасын арықтан шығарып алды. Мақтаарал аудандық ішкі істер басқармасының қызметкерлері мал ұрлығын әшкереледі. Қазан айында осындағы ауылдың тұрғындарының бірі полицейлерге хабарласып, жылқысының ұрланғанын айтқан. Тәртіп сақшылары тез арада қолға түсіру операциясын жүзеге асырып, 24 жастағы жергілікті тұрғынды тұтқындады. Мал ұрлықтары бойынша жедел іздестіру іс-шараларын жүргізу барысында күдікті қылмыс үстінде қолға түсті. Күдікті азаматтан айғақ зат ретінде арқан, жылқы және автокөлік тәркіленіп алынған. Тәртіп сақшыларының айтуынша, ұрлығы жылқы бірнеше рет көкпарға да қатысып, жүлделі орындардан көрінген екен. Күдікті бұрынғы қылмыстар жасап, сотты болған екі рет, дәл осындай мал ұрлықтары бойынша. Күдіктіні қазір басқа да ашылмай тұрған мал ұрлықтарымен тексеріп, жұмыстар жүргіземіз. Қазіргі таңда жылқы 39 жастағы иесіне қайтарылған, ал күдікті азамат қамауда жатыр. Оның үстінен қылмысты іс қозғалды. Күндізгі сағат 3-тен 10 минут өткенде Қазығұрт аудандық 101 кезекші бөліміне суық хабар түседі. Осындағы шарапхана ауылындағы үйлердің бірінен өрт шыққан. Оқиға орнына 2 арнайы техника мен 8 өрт сөндіруші шұғылаттанады. Анық болғаны, үйдің ауласындағы шағын сарай өртеніп жатыр екен. Дәлірегі сарайдың ішіне жиналған шөп тұтанған. Құтқарушылар жедел қимылдап тілсіз жаудың көрші ғимараттарға өтіп кетуіне жол берген жоқ. Сөйтіп 30 минуттың ішінде алауды сөндіріп тастады. Абырой болғанда адамдар зардап шеккен жоқ. Қазіргі кезде тексеру амалдары жалғасуда.